Жалғастырамыз. Атырауда жасөспірімдер арасында бокстан Қазақстан чемпионаты өтуде. Сайысқа елдің 17 өңірінен 250-ге жуық былғары қолғап шебері бақ сынап жатыр. Жарыстың ашылу салтанатына қатысушылар алдымен танымал ринг анонсер Қазақстан боксының алтын дауысы Арман Әжібаевты 1 минут үнсіздікпен еске алды. Доданың алғашқы күні 43 жұп өз өнерлерін көрсетті. Спорттық іс-шараға Сидней олимпиадасының жеңімпазы Ермахан Ибраимовты арнайы келіп, спортшыларға сәттілік тіледі. Айта кетейік, кіл мықтыны анықтайтын сайыс 5 күнге созылады. Оза шапқан 20 жеңімпаз жасөспірімдер арасында өтетін Азия чемпионатында ел намысын қорғайды. Өздеріңіз жақсы білесіздер, Қазақстан боксы ол өте жоғары деңгейінде дамыған дүниежүзінде және біздер Азия чемпионатына барғанда да міндетті түрде алтын медаль алып, бірінші командалық бірінші орын алуға тырмысамыз. Осы өңірде өзіңіз білесіз, Атырау өңірі айдалы жаңа қарқынмен спорты, боксы жаңа қарқынмен дамып жатыр. Әлем чемпионатында Атырау өңірінен айдалы бір медаль болады деген сеніміз мол. Биылғы Қазақстан чемпионатын өте жоғары деңгейінде қабылдағаны үшін Атырау облысының әкімшілігіне, Атырау облыстық спорт басқармасына және Атырау облыстық бокс федерациясына, Қазақстан бокс федерациясы атынан рахмет айтуға рұқсат етіңіздер.